Австралияда коронавирусты 20 минутта анықтайтын жаңа тест ойлап табылды. Бұл туралы Монаш университетінің ғалымдары мәлімдеді. Тестілеу нәтижесі COVID-19 туындауына әкелетін эритроциттің көлемін көрсетеді. Ол үшін қан үлгісінен 25 микролитр плазма алынады. Сондай-ақ мамандар бұл тест адамның коронавируспен бұрын ауырған ауырмағанын да анықтай алады. Егер бұл жоба мақұлданса, сағатына 100 адам тест тапсыруына болады. Егер қолымыздан келсе, бұл ойының бағытын өзгертуге болады. Себебі зертханаға барып, ұзақ уақыт алатын антиденеге тест тапсырудың қажеті болмайды. Бүгін осы Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс штатында белгі өкілдері тұрғындарға ән айтып, би билеуге, қоғамдық шараларға қатысуға тыйым салды. Оған көршілес Виктория штатында COVID-19 жұқтырғандар санының артуы себеп болған. Бір тәулік ішінде онда індетті 400 адам жұқтырыпты. Бұған дейін Мельбурн қаласында 6 апталық локдаунды қайта енгізген еді. Пандемия басталғалы елде 11 000 адам коронавирусы жұқтырып, 116 адам көз жұмған.